Ішкі істер саласының ардагері Санабай Ырзабековты министр Ерлан Тұрғымбаев құттықтап алғыс хатын жіберді. Облыстық полиция департаменті мен заң институтының өкілдері 80-ге толған ардагердің қуанышымен бөлісті. Зор денсаулық тілеп, ұрпақ тәрбиелеудегі ойымен бөлісті. Сұм соғыс, жетімдік, жоқтық. Ардагер Санабай Ырзабеков мұның бәрін басынан өткерді. Ол 1941-жылы 12 маусым күні дүниеге келген. Сол кезде соғыс басталып, әкесі мен ағасы майданға аттанды. Ұрыста әкесі қаза болды, өзі нағашысының қолында тәрбиеленді. Растайынан мал бағып, еңбекке ерте араласқан. Соған қарамастан қатарынан қалмай, білім қуып, ішкі істер органдар саласында еңбек етті. Санабай Ырзабекович, мы так... Санабай Ырзабеков екеуміз 30 жылдан бер таныспыз. Ішкі істер саласында бірге қызмет атқардық. Біздің жүріп өткен жолымыз қызықты да қиын болды. Мен өмір жолымда осындай іске жауапты, қажырлы, нағыз ер азаматтармен әріптес болғаныма қуаныштымын. Кадр тапшы, ақша жоқ кезде де өз қызметін абыройлы атқарып, дер уақытында шешім қабылдай білді. Санабай Ырзабеков 1964-жылы әскерге шақыртылып, Украинада борышын өтеді. Әскерден кейін ол отанына оралды. 1980-жылы КСРО Қарағанды жоғары мектебін үздік бітірді. Оқуды бітіргеннен кейін Ойыл ауданы ішкі істер органдарында қызмет атқарды. Меня направили Уильск район. Мені Ойыл ауданы ішкі істер органдарына қызмет атқаруға жіберді. Отбасымызбен 2 жылда сонда тұрдық. Одан соң Ақтөбе қаласына қайта оралдым. Ішкі істер органдарында басшылық қызметтерін атқардым. Заң институтының қызметкерлері мен ішкі істер министрлігінің мамандары ардагерге естелік сыйлық табыстады. Біздің институтымызға, оқу орнымызға сіңірген еңбегіңіз аз емес, өте көп. Біздің мұражайда өзіңіздің бейнеңіз әртүрлі естеліктеріңіз сақталуда. Біз құрмет тұтамыз. Мындай осындай бір өзіңізге үлкен айтулы күнде біз отырмадық осы жерде. Сол себепті келіп отырмыз. Құтты болсын. Жасыңызға шыға беріңіз. Мына шаңырақ толған үйде бақыт болсын. Немере шөберелеріңіздің қызығын көріп жүрегіңізге көп тілектеспіз. Қазіргі кезде ардагердің марапаттары мен қызметтік формасы заң институтының мұражайында сақтаулы тұр. Екі баласы, төрт немересі бар. Дедушка, не знаю, он самый добрый, самый отзывчивый. Менің атам ең мейірімді кісі. Ол кісінің адалдығы, турашылдығы көп адамда кездесе бермейтін қасиет. Мені кішкентайымнан ісіне адал етіп тәрбиеледі. Үйде қатаң тәртіпте өстім. Кешкі жетіден кейін сыртқа шықпайтынмын. Менің ұлым бар, ол да атасын қатты жақсы көреді. Біз үйге келгенде атасы шөбересіне қарай жүгіреді. Жақсы көріп тұрады. Әрине, Санабай Ырзабековтың жүріп өткен жолы бәрімізге үлгі. Гүлия Айтуғанова, Миржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.